драматург режиссер актер еңбегі бір арнада тоғысып көрермен жүрегіне жеткен спектакль сыған серенадасы деп сеніммен айта аламыз неге дейсіз ғой оның сырын бірге ақтарып көрейік ұлы композитор шәмші қалдаяқов оқудан шығып қалып еңсесі түсіп отырған кезде оған сыған қыздар жолған». араларында изольда есімді сұлу шәмшіні табырға қонақ болып қайтуға шақырады біраз уақыт сығандар арасында өмір сүрген композитор изольданы ұнатып кейін ғашықтар айырылысқан сәтте сыған серенадасы өмірге келеді. Сыған сираын неге жақсы көреді жұрт өйткені мұнда ә бір ғана шәмшінің бір ғана әні ғана емес бұнда жалпы қазақ өнерінің қазақ тарихының қазақ шығармашылық тұлғаларының бір образы бар өйткені бұл шәмші туралы қазақтың шәмшісі туралы шәмшінің өзінің өмірі сыған қызы ғашық болды ма ғашық болмады ма деген тақырыптар да қызықтырады жүректен шыққан ән жүрекке жетеді дейді бұл көрерменнің жүрегіне жеткен шығарма шәмші ағаның әндері негізінен тек қана бір адамды қиялға те бір керемет сезімге бөлейді деп ойлаймын бұл қойылымға шынымен төртінші рет келіп отырмын әр келген сайын бұл жаңа жаңа бір қырынан танып түскендей болды Көрерменде театр сыншылары да бұл қойылымның есте сақтауға жеңіл поэтикалық тілін ерекше мақтайды неге деуіңіз мүмкін тілге қонымды ойнақы ұйқастары көп себебі ақындық шабытпен бір поэтикалық динамикамен жақсы өріп отырады және ұйқасқа құрылғандықтан көрермен әрі қарай спектакль көруге жетелеп отырады қиып қысық көзі бар ол кім ол ма ол Қиыр, ол сен сүйетін жігіт кешір кешір жаздым Ол олма ол сені сүйетін жігіт мұрны кебістей құлағы шөміштей танымасаң таңытайын шәмшіні әкел меі қамшыны деген сөздері есімде қалды сығырайған біздің көз ашуға да жұмуға да ыңғайлы деген сөздері ол өте бір әсерлі және де қызықты сәттермен толық болды деп ойлаймын келістік жұм дедім ғой көзіңді ты дедім ғой сөзі сығырайған біздің көз жұмуға да ыңғайлы ашуға да ыңғайлы сыған серенадасы театрда сахналанған соң көпшіліктің көкейінде бір сұрақ пайда болды ол әрине шәмші сығандармен бірге өмір сүрді ме деген сауал оған қоса автор исраил сапарбай шәмшімен қаншалықты жақын таныс болды мұны драматургтің өзінен сұрап білейік араласқан кезде мен ол бір қоян қолты былай бәленбай жыл араласқан емеспін басқа бір төбе мына шәмші Қалдияқтың сиренада сиренадасераа сеғансра сирен, деген адамға басқа естіледі неге осы ән мысалы бір қазақ әніне ұқсай бермейді ә, соның бір шығу себебін айтасыз ба деген кезде ол кісінің бір күліп күлген болды ай де сұрамайтын кезде сұрайсың деп студент қалдаяқов сіз консерваториядан шығарылдыңыз. Шығарылды, шығарылды. сосын барып тұрып жаңағы алматыда өзімнің достарым табымаған соң жаңағы осындай бір қалтамдағы азнаулық бір тиын бақырға бір тым болмаса жүрегім жылғайын деп баратын кезде сығаның қыздары қыз келіншектері жаға жаңағы бала шағамыздеп погадаю деген сияқты жолып қалды дамін содан басталды енді ол бір екі күн ғана барып қайтамын деп ойлаған ғой ал енді өзің аузындағы сөзіне қара бір айдан аса болдым деп қызық болды да бұл өзі табыр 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 қазақша тобыр табыр тобр шәмші изольда апам ауыл тобыр табыр несі бар шақырған жерде қалма шақырмаған жерге барма ер азығ мен бөр азығы жолда демейтін меді қазағым Барсам, барайық қабырға жалпы мына өмірдегі әндері мүмкін сол жақшақтарын көрсетуге тырысқан шығар деп ойлаймын автор негізі ол өмірі бірыңғай бұлай болған жоқ қой енді өзімнің естуім бойынша осы болған деен өзім сенемін өз басым сенемін сыған серенадасы еліміздің бірнеше театрларында қойылып әр режиссер өзінше сүрлеу салды ал мұхтар әуезов атындағы драма театр режиссерлары есмұхан обаев пен төлеубек аралбайды бұл туынды несімен не қызықтырды мүмкін олар қойылымның көрермені көп болатынын алдын ала сезген болар Шәмші туралы пьесаны қою деген ойда жоқ болатын бір күні біздің театрдың әдебиет бөлімінің сол кездегі меңгерушісі әйгілі ақын драматург үлкен ақын ысраил сапарбай келіп осы бір шәкең бір менде сюжет бар пьеса деп айта соны көріп оқып беріңізші деді оқыдым бір сағаттың ішінде оқып шықтым тақырып жағынан шәмші енді жас кезі сондықтан да мынау ғабит мүсіріпов атындағы беру керек шығар дедім сол театрға бердім бірақ өкінішке орай енді олар оқыды ма оқымады ма жоқ ретін күтіп жатты ма екі жыл жатып қалды мынағып жатып қалды деген жоқ әлі жөндейтін өңдейтін жері бар екен деді алып алдымдағы мхар әуезов атындағы өзіміздің қара шаңыраымыз мынау өзінің репертуарлық өзін, тақырыпты кеңейту көбейту мақсатында конкурс жариялады соған біз ұсындық көкейкесті мақсатым осы халық білсе де сол ұлы тұлғаның бүкіл өмірі өмірінің кішкентай ғана сәті иә осы мына сығандардың арасында жүргені консерваториядан қуылып қайда барарын білмей ауылға қайта алмай қиналып жүрген кездерінде ешкім қол ұшын бермеген кездерінде сол кезде қандай әндер туды вот соны көрсеткім келді шәмшінің сахналық бейнесі өзінің творчествосы өзінің әндері содан басталды әңгіме содан кейін мен бұған композитор іздедім композитор ақтол райымқұлованы таптым сен шарғап адасында шәмшінің образы оның әндері арқылы ашылып жатты бірақ әндерінің көп болуына концерттік бағдарлама сияқты деген сын айтылды бір кездері ең қызығы Қойлымның жанры туралы әңгіме қозғағанда театр сыншысы мен режиссерлар пікірі екеге жарлады афишада мюзикл деп береді бірақ мюзиклға қарағанда жанры көбінесе музыкалық спектакльдерге болмаса концерттік бағдарламаларға жақын деп айтуға болады мәселен мен францияның ромео Джулиеттасын көрдім онда басынан аяғына дейін ә, әрбір әртіс өзінің жанды дауысымен айтып барлық сөзін барлығы айтылатын репликасының барлығын сол музыка тілінде жеткізеді фонограмма соңғы мына екі жыл үш жылда ғана жазды актерлар өйткені шаршайды иә драма біз енді көптегені драмалық актерлар ғой әншілер емес музыкаң көбі фонограммамен айтады мына американың мюзиклдарын қараңыз чикагоның мысалы үшін соның бәрінің бәрі жанды дауыс емес қасында бірақ өздері жазады ғой бірақ өздері айтады ғой біздің әртістердің бәрі жазді

мойында табыып жайнаған қалып құрдың сен жағада шығу үшін тек актерлік қабілет жеткіліксіз ән айтып қана қоймай оны жүрекпен жеткізу керек деген талап тағы бар изольда образы да жаңа ізденісті қажет етті әрбір образың артында үлкен еңбек тұр ал көрерменді қызықтыратына олардың сақына сыртындағы өмірі сыған халқын мен осы Изолдан алған кезде қарап оқып біліп зерттедім ғой сонда мен сығандарды жақсы көріп кеттім сығандарға алла тағала бір ерекше қасиет берген мына сызық тым шұбалып кетіпті барар жерге барыпты жетер жерге жетіпті өмір жолың ұзақ әрі бұралаң тілегіңе бір алладан сұраған шаршап талып жетерсің жетерсің де бұл өмірден өтерсің балалық тазалыққа құрды шынар оның өзінің де мінезіне келіп тұр бала мінезді ерке тұтай анау баронның қызы шынар жанысбекованы маған сыған қызының болмысы ә, пішіні ә, жаңағы бейнесі келінген ұнайды еркелігі ұнайды бірақ шынарда дауысында анықтық жоқ сөздің екпін беретін тұстарын көп жағдайда қалт жіберіп алып жатады сонысы ұнамайды әнмен ғана жылаймын әнмен ғана қуанамын тәтті әуенмен тербеші көңілімді бір өзіңе махаббатқа бойадыр тез ғашық болатын және ғашықтығының бәрі көзнен сезіліп тұрады бұның көзі ойнаған кезде бір паузалары екінші пландарын өте жақсы ұстады менің изольдамның бойында тәкаппарлығы бар еркіндігі бар еркелігі бар бірақ сезімталдылығы басым мені халық ә, ә, жалпы театр көремендері изольда ретінде көбірек таниды ал назгүлде назгүлде темперамент бар сыған қызына тән адуындылық бар ашу бар бірақ сәл ғана еркелік жетіспейді жаңағы шәмшіні ол қалай ғашық етеді өзіне онда еркелік болу керек еді тамағына жұқ болмайтын тапқанымен талшығы үйдекенің сен айтқан біз боламыз қамшыы Ол бастан ә, дертдеген кезде ол ішіңе жаңағы жинақтап түйіп салып алған күйі сол күйі тұр бірақ әрине әр кез әр ойнаған сайын ә, адамның көңіл күйіне қатысты бір өзгерістер болып тұрады бір кезде ол өжет изольды болады бір кезде бір ә, жаңағы сентиментальный изольды болады бір кездері ә, тым қаты қатты изольды болады мысалы үшін қарабалинаның изольдысы ол асау мінезді ол теу, бірақ бір сүйсе құлап сүйетін содан тұра алмайтын сол қызға ғашықтық периодына келген кезде ана бұрынғы изольдадан түк қалмай өз санасын өз сезімін әңге жеңдірген Олы композиторға ғашық болған қыз ретінде келеді шеш алмасан алмасам нешара азат ғұмыр болмаса еаа шәмші сенде намысты жігерді шее шынар апай маған өте жақын өте ұнайды назгүлдің өзі де жақсы былай ойнап тұр Шамшағаның ағаның рөлінде ойнаптқан бекжан аа жақы шығып жатыр бекжан тұрыстыың ойнағаны маған қатты әсер етіп жатыр және де ұнайды шәмшінің бар дүниесін аштым қатырдым деп менің ештеңе айта мен өте көп ізденіс жасадым менің режиссерларға да қосқан көп үниелерім болды спектакльі барысында мынандай бір әдемі жер бар әдемі әсіл ә, мен анау ә, алғаш сағынышпен кездескен кезде тоқтаңызшы ә, деп ұстаңшы деп ә, қолына жағын костюмды ұстатып жерден ә, ә, іздеп кетемін сағыныштың соңында тұрып сіз не іздеп жүрсіз деген кезде бетіне қарап тұрып айтатыны бар сіздің күлкіңізді жоғалтып алдым деп ол менің өзімнің шығарған өзімнің қосқан дүнием не іздеп жүрсіз не дейсіз бе мен сіздің жаңаы бір әдемі күлкіңізді жоғалтып алдым соны істеу үшін құлақ тұра мен өзім ойлап тапқан болатынмын бас кезінде енді шәмші ағамыздың да нұр да ұлағын білеміз ғой енді қалпаң ардақты шар тарапты шарлапты адамдарға жердегі ақ кеуін ардақты. кім әнімді тыңдаса ізгілікке жұмсаса бесігіне әр едім, бесігіне сәбидің бақыт болып даримын кез келген спектакльдің өз мақсаты бар сыған серен адасы өміршеңдігінің сыры да дәл оның халық алдында арқалаған жүгінде болса керек біз бүгін шәмшіні шәмшінің әндерін сағынған жұрттың бұл спектакльге келуден ал бір көргендер қайталап көруден шаршамайтынына куә болдық Aşk'a ben ne şaşbap cevapsa. жан сүрегім төгілсін күй тарап жаным тарықпасын ән шарықтасын қайран басым ғарыкпасын көзімді жұмбай қанықпасын қайран басың ғарып басың көзүңдө байқамық камыкпасын